Biz gündük mınav tırşılık, biz gündük mınav tırşılık. Kudayga yetu kulçuluk, atalar keng bildi. Ejeler mirimdi, uldarı batıl kayrattı. Kızları sulu aybetti, konayıp salgan bağırdam. Almatı dağı aman ba, ür kazak degen şünşulult. Atraudan kelgen olumun, salavattan kalgan kulumun. Keldirgen elin şırayın, aman bolsun munayım. Batıstan getpey kün şıgıp, şejirremdi tarqatsam. Kara jerimdi korğağan, bayım. Bibağız Sultan Kasımhan, baybaqtı Batır Atamet, İsatay menin Mahambet, şındıqtı aytsam şırqıratıp, süyüksüz kalmas tıl sınıp. Zottı japkan kevdemen, uşaq ben kökke örlügen, Baymuhanıp Musaqi Uas, batırlarım dağıttı, jauına şapkan ıntılıp, ədildikti jaqtağan, parağa arın satpağan, adaldıqtı saqtağan, tektilerimdi atasam, Mağashakım mətşen es bolay, jahanşa Halil Əjibay, almasın jırdın silteyin, kalmasın tilim tınşıgıp, a küyşülerimde belgili, Kurmanğazı men deyin əjem, dəuletkerey men qarşıga, Kümbir oynaydı, kollarındağı bir şıbık. Ergimge jağınıp ötpegen, jüreginden çıkan tektülen. Ağındarımdı kuzğasam, Şirniyaz Murat ol eken, Hamid Fariza jüm eken, tabıldı mängi jır eken. Tulğaların tiriltpey, kalalmas sıra ultınıp, adal bolıp arına, kulu bolmay malına. Aldaspanı aytıstın, salavattay əkeşim, qu dünyağa aldamşı, bas vermey gette ulğınıp. Aynalayın ağayın, ağızıp şıdam tözümün, aytısğa keldi öz ulun, aldına bugün çıgayın. Bağımdı sınap dıl bugün, kuşab almasam mağansın, koldanmasan sağansın. Kolumdu bülün joldayın, kolumdu sorsan, kolşını bayın. Orduyun tastan tasqa ayhay ayha. Kardayşın al Erdos oydan ölen ahtargaysın Koturatka soğurat üyür degen bizlerden mınalarga kosqan qaysın Ay şolpan kızıl göylük kiyip alıp ən salsan kümüs kömey mahbaldaysın Batırdın obrazı men şıkkan kezde Ör baban Kabanbayday attandaysın Janında jaslanday ağan otur Ol kısı korgayt seni kalkandaysın Turgasın ağaların jerden berip Erine bayğızınday balpandaysın Ay hay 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 Ay ay Sarımay jaqbas degen Aytatın üvajimnin aynası edi Maydı jaqsı görmese Bizdin qazaq may emir degen esim koymas edi Qazaqtın barlıq kızı mendey bolsa Ultımız iriligin joymas edi ay Au bismillah jumaq jerdi taptap jürgen Babadan asıl mura baqqap jürgen деп бастайын айтысымды жандар көп бул айтысты жақтап жүрген карантиннің уақыты қысқарса да біз емес ала басып аттап жүрген сахнада талапқа сай төрт ақ адам жөн болмас 8 оны қаптап жүрген армысың өнер сүйер ағайындар айтысты бәле жаладан ақтап жүрген алатаудай сезімін ақындарға алақандай жүректе сақтап жүрген ай Mahbalday ən çalasın dedin ağa Ay şolpan ar jolundan adaspaydı Ay şolpan balpandasa ne bolıptı Deysin be balpandasa ər aspaydı Jasulan ağamız ben qosılıp ap Jırlayımız toxtamastan alaşaylı Ağalarına senip geldin dev aittin ba
жағаш байды. Шындықты жырлар едік тоқтамастан, бірақ та шындық кейде жол ашпайды. Кейбіреу шындығыңды біле тұра, аузын жауып қалып көз ашпайды. Кейбіреу өтірікті біле тұра, ақиқат пен ағайын санаспайды. Саясатты айтпадыңдар демеңіздер. Қараспайды жасылан екеуіміз қосылып ап аштық жайлы жырласақ жараспайды ай. Қасым айыр нұр дейтін ақын кепті. Қош келдің Алатаудай қарлы шыңға. Ай шолпанды көрген кезде сасық балдың көтеріліп кетті ғой қаңғысымда. 16'a жаңа толған бала екен. Ойында сақталып тұр бар мүсінде. Өзін еткен күп кішкентай бала еді. Аздап жейтін болып тұр нанды сірі. Ер нұр мен ер болағаны таптап кетіп, қалмай ғаналарының қарғысына. Шап! Ай, арыстанның белгісі, арыстанның белгісі, айқайлап кетсе артына ақырмайды деп еді. Нар түйенің белгісі, қабырғасын сөксе де бақырмайды деп еді. Хас жақсының белгісі, қанша қайғы көрсе де ақырмайды деп еді. Алғалы елім ал қолда, ұлдарың өлең төгеді. Тұлғаңыз кіші десеңіз, тұлғаңыз кіші десеңіз, бәйгеге қосқан атыңның алдынан інің бөгеді. Сыналар сәтім келгенде, дәл осындай түрімнің тиеді кейде көмегі. Сен менен жақсы білесің, адамның емес қалауы, Алланың болар дегені. Сондықтан да ініңіз маңдайға қандай түр жасса, өлгінші соны көреді ауайы. Қалайша қыз келгенде ұрынбаймын. Ондайда өлең сөзге ұлыңдайын. Ағамыз мына жақтан қолдау берсе, қанекей қыбын тауып қырындайын. Қайтейін қыздан қашып қояндайын. Салқын жел мынау елге саямдайын. Жарасып әзіліміз тұрған кезде, қанекей айтарымды аянбайын. Сымбатты болсам шолпан мен қозыдай, сен маған күлімсіреш баяндайын. Жаратқан екеумізге әселхан мен бақытын нәсіп етсін баянбай. Жару керек. Ай шолпанды айсаған алу үшін бір емес бес бірдейін қару керек. Бірінші осы айтысты жару керек, содан соң семей жаққа бару керек. Мен алатын Атыраудың жігіттері айына 500 мыңдап табу керек. Айына 500 мыңдап табу керек, немесе екі сиыр сауу керек. Саған басы қоятын шарттарым бар. Бүгінде финалдарды жару керек. Ай шолпанды деген жігітіңіз бірінші мені көтере алу керек. Ай шолпанды көтер алатын жігіт болса, ойланбай махамбетті табу керек. Ай, ау маңдайға жазылғанын көреміз ғой. Бүгінде қасымдағы ерім даман, бабы кескен жігіт болсаң айналайын, қалың малды сұрамай тегін барам. Қазақтарда бала аз дегендерге бала тауып барлығының кегімді алам. Асырауға барар болсам айналайын, инабатты ибалы келім болам.
лайықты болуың керек. Құлатпа Айшолпандағы сенім даман. Басқасын білмеймін әйтеуір Жанар Айжановаға қатты ұнайтын асырауға келім боламай. Айшолпанның атағы әраспайды. Айтыста болып жатыр талаш жайлы. Қасымдағы томпағыма сөз берейін, өзіміз жырлап кетсек жараспайды. Қарындасыңды сұрап келіп тұр ғой, болмасын бойыңызда құрғақ жігер. Айналайын қасымдағы ағатайым, ал ендеше жақсылап жырлап жіберер ай. Шапқаны. Бар дегенде дирилдедим. Дурус қой өнерім деп жүгіргенім. Жанар апам ұрысты Айжанова. Бірақ та ішіне мен үңілмедім. Асқаттайын ағам да айқайлады. Себебі қалай екен неге дедім. Айшолпанның өнеріне обал болса, Жасулан сенен бұны көрем дедің. Оны айтып айтқан кезде Жанар апам, мен дағы ішімнен жай күлім дедім. Ал енді өнерімді көрсетемін. Шабытым қатты кеп тұр бүгін менің. Әнімді басқа жаққа келтірейін. Рэп пен әрмен қарай жалғастырып, кезекті Айшолпанға мен беремін. Ай. Татуаж қара қас, сойқан айтады мына қарындас, жүрегі қарасам кетеді бас. Біздер әлі жап жас. Ердос, ернұрымды алда үйге қайт. Болмайды әрмен қарай жалғас. Сонымен бүгінгі сөз тамамдалды. Мұралардың шаруасы аяқталды. Қыздың бесін сұрамайды дейді. Финалға өткен кезде істетмейді. Осы айтыс әрине көп күн дейді. Өзегімізден ағайын тептірмейді. Ал ендеше айтысымыз көп дейді. Біздің жұбымызға ешкімде жетпейді. Айтысты кетейін қайырып, атымыз кетті жайылып. Фигурамыз біздің 90-60-90. Өлеңді кетем қайырып, атымыз кетті жайылып. Фигурамыз біздің 90-100-90. Әй! Алай тыстағы қарағыз, алай тыстағы қарағыз, қашан біз тойға барамыз, қалың малың дегенде. Айналайын Айшолпан, білініп қалдау шамаңыз. 500 мың теңге демей-ақ, әкеңізді құрметтеп, ат мінгізуді міндеттеп, иығына шапан жабамыз, күл көзден аман жүрсін деп, бетіне мұнай жағамыз. Анаң құдақысына алады, бриллиант алға аға анаңыз. Оның бәрін біз деген Каспий теңізі емес біз. Каспий банкке барамыз, кредитке аламыз. Карантиннің кезінде, пандемия тезінде 20 адамға той жасап, палаткіге шабамыз. Шоқпар тоғайда бет ашып, басың орамал саламыз. Келім болғасын Айшолпан, үйдегі менің анамның қас көзіне қараңыз. Дода айтыс болса әр жерде, додаға сені саламыз. Айтыста алған жүлдіңмен кредитті
жабамыз. Тоғыз айдан соң бұйырса, 21500-ді алып келеді ау баламыз. 10 жылдан соң айшылпан, кредитті жаулап, бақытты отбасы боламыз. Одан да басқа бір жол бар, кредитке кірмейік, қарыз бенен жүрмейік. Теңін тапса тегін бір деген екен ғой, бабамыз ай. Тең келсін бабым менен бағым бүгін. Деңгейін көрсетейін дарындының. Бүгінде Алталаштың айбарлы елі еске алат салауаттың сағын жырын. Және де әруағыма тағзым етіп аңсайды табылғының лағыл жырын. Жанымда ердостайын ағам келді ау. Көрдіңіз бүгін өзге ағылдының. Мен салдым салауаттың сағы мүнін, сен аунат әруағын табылдың. Қарсылас боп шыққаннан соң калауықтармен, сайысып та үлгердік біз талай жұптармен. Ал сіздерге сәттілік, ал біздерге жеңіс. Ұшып келе жатырмыз біз дала жықтырмен. Біз келеміз, біз келеміз финалға аңғарларда тап. Алатаудай бит боламыз аңғарларда тап. Бұл ер нұрды Алталашқа танытсам деген кеудемдегі жүрегім арман ән аппақ. Қолың соқса біздің жұпты қабылдағаның, жөн болмайды ау мұндай тұста дамылдағаным. Баласы Алатаудың төріне келіп, әніне сап тебіренсін табылдағанын. Сіздерменен қоштаспаймыз ағайын қайта, көрсетеміз екі жастың жалындағанын. Сіздерменен қоштаспаймыз ағайын қайта, көрсетеміз екі жастың жалындағанын. Жараспай қалды білем сәнімізді. Мен саған жақсы келім болам дедім, жарасып тұрған шығар дәнімізді. Бірақ та апайыңа айғайлама, өмірдің керек болар мәні бізге. Аша мата емес қой балғын имаш қызыңды, қалаулымға бар бізде. Көшкен бізге тоқсада қанша дауыл өшкен біз жоқ. Мен бір күні айтыста жұлдыз болам шақыртар әр облыс кештерді зеп. Аламын қатарынан талай жүлде басқаның бас ауырар нестерміз деп. Суретке түсейікші сенімен деп келеді көрермендер доспен жүздеп. Тілшілерге сұхбат берем талайдың шаруасын шешкен бізде. Астана мен Алматыда кеш өткізем ғұмырды біргісідей кешкен бізде. Ол кеште балғын имаш Жанар апай Асхат ағам бастап берет өзімнің көз алдымда өскен қыз деп. Сол кезде Алматы елі